осы қарағанды және павлодар облыстарының аумағында болып жатқан дала өрті толық бақылауда төтенше жағдайлар министрі шыңғыс әрінов осылай деді өрттің аумаға 1300 гектар алқапқа жеткен оның басым бөлігі далалы аймақ от шарпыған орманың көлемі бар жоғы 13 гектар нақтырақ айтсақ ағаштың төмен жанындағы жапырақтары өртенді ал ағаштарға от тимеген қазір абай ақмола облыстары мен астана қаласынан қосымша күш тартылды жуық өрт толық сөндірлет деді төтен жағдайлар министрі қазіргі уақытта павлодар облысында ә, дала өрті толықтай локализацияланып ә, қазіргі таңда біздің күштер оны бақылап жатыр бүгін қарағанды ә, облысында да ә, сондай ә, нәтижеге жетеміз деген ойдамыз